2023 кинотеатрдан шықпайтын жыл болмақ. Себебі биыл сіз бен біз сүйіп көретін бірнеше картина жарық көреді. Галактике все равно нужны стражи. Мысалы 3 мамырда, әйгілі Галактика сақшылары трилогиясының 3 бөлімі прокатқа шығады. Көпшілік фильмді режиссер әрі сценарист Джеймс Ганның Марвел кино студиясымен қоштасуы деп атап жатыр. Дракс, ну ты чего? 2008 жылы комикс түрінде жазылған фантастика араға 6 жыл салып, 2014 жылы таспаланды. Алғашқы 2 бөлімі көрерменді бірден баурап алды. Енді биыл трилогияның нүктесі қойылмақ. Басты рөлге Крис Пратт небәрі 30 секунд ішінде бекітілген екен. Басында бойында біраз артық салмақ болған актер осы образ үшін күш жігерін аямай 25 келі тастапты. Жетпеген жеріне арнайы график арқылы бұлшық етте орнатылған екен. Ал алып күш иесі Драксты сомдайтын актер Дэйв Батиста рөлге тағайындалғанын естігенде көз жасына ерік беріпті. Тіпті осы үшін кәсіби түрде айналысып жүрген рестлинг спортын тастауға да мәжбүр болған. Ал көрермен бұл туындыдан танымал актер Вин Дизельдің өзін көрмесе де дауысын ести алады. Ол ағаш кейіпкер Грутты дыбыстады. Өзіндік қолтаңбасы бар Джеймс Ганның сөзінше картина драмаға толы. Батыр сақшылар ғаламда және команда мүшесінің бірін аман алып қалу жолында аянбай күреседі. Что? Это за место? Араға 5 жыл салып құмырсқа адам қайта оралады. Пейтон Рейд кейбір спойлермен де бөлісіп үлгерді. Сценарий бойынша кинода кванттық құпиялар ашылып, басты қаһарман Скотт Лэнг жаңа әлеммен қауышады. Бір қызығы, фантастикалық фильм Түркияның тарихи өлкесі саналатын Каппадокияда таспаланыпты. Сюжеті кек алушылар шексіздік соғысы картинасына ұқсайды дейді мамандар. Анық қанығын қазақстандық көрермен 17 ақпанда кинотеатрлардан біле алады. Жаһандық пандемияның салдарынан жұмысы тұралап қалған картинаның бірі «Джон Уик 4». Киномандар ешқашан қартаймайтын актер Киану Ривздің актерлік шеберлігіне тағы бір мәрте тәнті боламыз деп қуанып жүр. Сюжет бойынша әлемдегі ең танымал жендет сондық жолына кесе көлденің тұрып, қарақшыларға тосқауыл болады. Ал оны ұстап берген адамға берілетін сияқы да күн санап өсе береді. Алдыңғы бөлімдері әлемдік прокатта кассалық рекорд орнатқаны есімізде. Ал бұл серияда қандай қызық бар, оны 22 наурызда біле аламыз. Ал адреналин мен драйвті жаны сүйетіндердің сүйікті фильмі. «Форсаждың» мерейлі 10-шы фильмі 19 мамырда биыл жарық көреді. 340 миллион долларға таспаланған картинада бұл жолы отбасылық құндылықтарға басымдылық беріледі екен. Ал актерлік құрамда еш өзгеріс жоқ. Мэйлз Моралестің оқиғасын жалғастыратын анимациялық фильм. Екі нұсқада жарыққа шығады. Біріншісі 2023 жылдың 1 маусымына жоспарланған. Трейлерден дақ атты зұлым кейіпкермен күресті көреміз. Сонымен қатар көрермен өрмекшілер еліне сапар шегеді. Герой сражается за все. Алапат соғыс артта қалды. Артур Карри таққа отырып жеті теңіздің иесі атанды. Тыныштық орнады. Бірақ Стивен Шин мен Манда оның мазасын алып, басты кейіпкермен біраз күреске түспек. Я бұл 2023 жылы назарымызға ұсынылатын «Аквамен» және «Жоғалған патшалық» фильмінің қысқаша желісі. Актер Патрик Уилсонның сөзінше бұл кино бұрынғы бөлімдерге қарағанда әзілге фантастикалық графикаларға толы болмақ.